Қазақстан халқы ассамблеясының бірлік атты қоғамдық алтын медалі бар. Тікелей елбасының жарлығымен берілетін төсбелгі бүгін Алматы облысының әкімі Амандық Баталовқа табысталды. Жетісу достық өлкесі атты салтанатты жиында қоғамдық ұйымның атқарған жылдық жұмысы қорытындыланды. Былтыр ассамблея жанынан аналар кеңесі құрылған болатын. Ұйым бір жыл ішінде нәтижелі жұмыс атқарды. Танымал тұлғалармен кездесу ұйымдастырып, қыз бала тәрбиесіне баса назар аударды. Осы орайда анаға тағзыматты жобалары республикаға үлгі ретінде алынып, кең көлемінде жүзеге асырыла бастады. Салтанатты жиында ұйым жетекшілерінің мерейі тасып, облыс әкімінің құрмет грамотасына ие болды. Қыз бала текті болатын болса, ұрпағымыз текті болады. Сондықтан да қыз балалардың тәрбиесіне көп көңіл бөлеміз. Қыз балалармен қоса жас аналардың тәрбиесі де біздің құзырымызда деп айтуға болады. Қоғамдық жұмыс болғаннан кейін біз жаңағы әр салада жұмыс жасап жатқаннан кейін осы еңбегіміздің өзі еленіп жатқаны мен үшін бүгін үлкен мәртебе. Облыстағы өзге ұлт өкілдерінің басын қосып игістерге ұйытқы болған достық үйінің құрылғанына 10 жыл толып отыр. Мұнда қазір 71 этномәдени бірлестік жұмыс істейді. Ұлтаралық татулық пен бірлікті дәріптейтін мекеме өкілдері жылдың алғашқы жиында сый құрметке ие болды. Шешен, орыс, еврей, татар, кәріс этномәдени орталықтарының өкілдеріне мерейтойлық медальдар табыс етілді. Өткен жыл Қазақстан халқы ассамблеясының облыстық филиалы татулықты ту еткен 400-ден аса іс-шара өткізді. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында қасиетті Түркістан жеріне барып қайтты. Алғаш рет шетелге шығып Татарстанның халықаралық конгресімен бірлескен меморандумға қол қойды. Ол бойынша енді татар ұлтының төл мерекесі Сабантой Жетісу жерінде тойланады. Осының барлығы елбасының ерен еңбегі, еліміздің жеткен жетістігі де мемлекет басшысының көрегендігінің нәтижесі. Ұлтаралық татулық өте маңызды. Елбасының өзі осы мәселеге баса назар аударып келеді. Қазақстанда тұратын әрбір ұлт пен ұлыстың салт-дәстүрін мәдениетін дәріптеп насихаттауда бар жағдай жасалып отыр. Ассамблеяның барлық бастамаларына облыс әкімі жан-жақты қолдау көрсетіп отыр. Қоғамдық келісім мен ұлтаралық татулықтың нығайтуға қосқан еселі еңбегіне орай бүгін өңір басшысына бірлік төсбелгісі табыс етілді. Еліміздің өркендеуіне Алматы облысы да сүбелі үлес қосып келеді. Өңірде қан қызылшасы мен жүгері алқаптарының аумағы ұлғайып, өңдеу ісі жолға қойылды. Өндіріспен қатар туризм сынды салалар қарқынды дамып келеді. Осының барлығы ел бірлігінің арқасы деді жиынды қорытындылаған облыс әкімі. Шыңғыс Қалдиев, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы.